بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. құрметті тыңдарман қауым, біз Шейх Аллама Абдул-Азиз ибн Баздың Аллах оның рахмына бөлесін бүкіл үмметке арналған маңызды сабақтар атты жолдауын одан әрі жалғастырамыз. Және осы сабақтардың барысында біз Құрандағы намазда оқылатын қысқа сүрелердің тәпсірмен танысып бастағалы болатынбыз. Және бүгінгі сабағымызда біз Құранның соңғы үш Ихлас, Фәлақ және де Нәс сүрелерінің Шейх Абдурахман Ас-Сади жасаған тәпсірмен танысамыз. Және пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам сүннетінде бұл сүрелердің қадір қасиетіне және ерекшеліктеріне байланысты келген кейбір хадистерге де тоқталып өтеміз. Ендеше Әл-Ихлас сүресінің тәпсірі. Сүре Меккелік кезеңде түсірілген. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аса мейірімді, ерекше рахымды Аллахтың атымен. Құл ху Аллаху ахад. Айт, ол Аллах жалғыз. Аллаху самад. Аллах мұңсыз. Әр нәрсе оған мұқтаж. Ләм ялиді, вәләм юләд. Ол тумады да туылмады. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Оған ешкім тең емес. Шейх Абдурахман Ас-Сади, Аллах оны рахымына бөлесін, бұл ардақты сүренің тәпсірінде былай деген екен. Аллах тағала бұл сөздерді олардың ақиқаттығына нық және кемел толық сеніммен айтуды бұйырды. Ал бұл үшін адам олардың шынайы мағынасын білуі қажет. Аллах жалғыз Құдай. Оның көркем есімдері мен сипаттары кемел. Іс амалдары киелі әрі ешбір кемістік кіршіксіз. Оған ұқсайтын және оған теңдес ешкім жоқ. Ол өз-өзіне жеткілікті, еш нәрсеге мұқтажсыз. Жер мен көктегі барлық тіршілік етушілер оған аса ұлы, толық мұқтаждықпен мұқтаж. Әрі одан жәрдем тілейді, өйткені оның барлық сипаттары кемел. Ол бүкіл нәрсені білуші және оның білімі шексіз. Ол сабырлы, әрі оның сабыры шексіз. Ол мейірімді, оның мейірімі әрбір нәрсені қамтиды. Бұл оның барлық құдайлық сипаттарына да қатысты. Аллахтың кемелдігі оның тумайтын және туылмаған болғанында да көрініс табады. Сондықтан ол ешкімге әрі еш нәрсеге мұқтаж емес. Оның есімдері, сипаттары мен істері жаратылыстардың есімдерінен, сипаттарынан және істерінен салыстыруға келмейтіндей жоғары. Ол аса ұлы әрі игі, пәк. Демек, бұл сүре тұтастай алғанда құдайлық есімдер мен сипаттар тек Аллахқа ғана тән деген сенім ақидан білдіреді. Шейхтің сөздерінің соңы. Бірде көп құдайшылдар пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам келіп, «Уа Мұхаммад, Раббың қандай? Бізге оны сипаттап бер» деді. Сонда Аллах тағала осы сүрені түсірді. Онда Аллах тағала былай деген: «Құл», яғни айт, «Ху Аллаху ахад». Ол Аллах жалғыз. Аллах құдіретті жаратушының есімі. Бұл оның есімдерінің ең ұлысы. Одан басқа ешкім осы атпен атала алмайды. Оның мағынасы оған ғана құлшылық ету қажет және Құдай ретінде дәріптеу міндетті болған жалғыз шынайы Құдай. Ол Ахад. Ахад бұл жаратушымыздың есімдерінің бірі және ол жалғыз дегенді білдіреді. Аллах тағала жалғыз жаратушы, әлемдердің жалғыз Раббысы және патшасы. Бізге өмірге қажеттінің бәрін беретін жалғыз Құдай. Оған ғана құлшылық етуге бұйырылатын және оған ғана дұға тілектермен жүгінуге болатын жалғыз Құдай. Кейін Аллаху самад деп айтылған, яғни Аллах ол Ас-Самад. Ас-Самад бұл Аллах тағаланың тағы бір көркем есімі. Ол Аллах тағаланың кемел, оның ешбір кемшілігі мен ақауы жоқ екендігін білдіреді. Ол барлық нәрседе, билігінде, құдіретінде, ұлылығында, даналығында, білімінде, рахмында, барлық ұлы әрі жоғары сипаттарында кемел. Ол тағамға, сусынға және басқа да нәрселерге мұқтаж емес. Ол өз-өзіне жеткілікті. Алайда барлық жаратылыстар, адамдар, періштелер, жындар, жануарлар, өсімдіктер және басқалар оған мұқтаж. Барлық жаратылыстар мұқтаждықтарымен оған асығады, қиыншылықтарымен оған жүгінеді. Тіпті көп құдайшыл мүшріктердің өздері де
төтенше жағдайға тап болғанда, мысалы, теңізде кемеде болған кездерінде қатты жел мен толқындар оларды жан-жақтан опат етуге дейін жеткен сәттерде, олар жалғыз жаратушы Аллахқа бет бұра бастайды. Сонымен әс-сомет мінсіз және өзін өзі қамтамасыз етуші. Еш нәрсеге мұқтаж емес, бірақ басқалар оған мұқтаж болған Құдай. Кейін бұл ардақты сүреде «Ләм ялиді вәләм юләді», яғни «Аллах тумаған және туылмаған» деп айтылған. Аллах тумаған, яғни Аллах тағаланың баласы да, ол қызы да жоқ. Аллах тағала құдіретті, кәміл, өзіне өзі жеткілікті және мәңгі. Оған ештеңе керек емес және ол ешқашан өлмейді. «Ләм ялид» деген сөздердің мағынасы осы. Бұл сөздермен Аллах тағала оған жала жауып, оның баласы бар дегендерді, Айса алейхиссалам Аллахтың құлы әрі елшісі емес, Аллахтың жалғыз ұлы деген христиандарды, періштелерді Аллахтың қыздары деп айтатын мүшриктерді теріске шығарады. «Уәләм юләд» яғни туылмаған деген сөздерге келсек, олар Аллахтың әр қашан болғанын меңзейді. Ол ешқашан туылмаған, өйткені ол алғашқы және мәңгі. Ол бірінші және оның алдында, яғни одан бұрын ештеңе болмаған. Одан басқаның бәрі жоқ болғаннан кейін пайда болды. Ал ол әр қашан болған. Ол жаратушы, сондықтан ата-анаға мұқтаж емес. Барлық нәрсені ол жаратқан, ал оның өзі жаратылмаған. Кейін бұл сүреде «Уәләм якуллаху куфуан ахад», яғни оған теңдес ештеңе жоқ деп айтылған. Яғни ешкімді Аллахпен салыстыруға болмайды. Ешкім еш нәрседе оған тең және ұқсас бола алмайды. «Ләйса кәмитлихи шей, уа хуа самиуль басир» еш нәрсе ол сияқты емес, ол Аллах әр нәрсені естуші, толық көруші. Өзінің болмысы бойынша есімдері мен сипаттарында Аллахқа тең келер ешкім жоқ. Оның құдіреті мен үстемдігі бойынша ешбір теңдесі жоқ. Одан басқа кез келген жаратылысты Құдай етіп алып, оған құлшылық етуге болмайды, өйткені оның бұған құқығы жоқ. Ал енді Әл-Ихлас сүресінің артықшылықтарына нұсқайтын хадистерге келсек, олар өте көп. Біз тек олардың кейбірін ғана атап айтамыз. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің сахабаларына «Әйәдзу әхадукум ән яқра әбитулетіл Құрәни филлейлі» «Сендердің әлде біреуің бір түнде Құранның үштен бірін оқи алады ма?» деген сұрақ қойған болатын. Сахабаларға бұл қиын көрінді және олар «Уа Аллахтың елшісі, бізден кім бұны жасай алмақ?» деп сұрады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам «Құл ху Аллаху әхәд, Аллаху самәд, сүлүсүл Құрән» «Ол Аллах жалғыз, Аллах мінсіз» деген сүре Құранның үштен бірі деді. Хадисті Әл-Бухари және Муслим жеткізген. Бірде бір адам «Уа Аллахтың елшісі, расында мен «Құл ху Аллаху әхәд» яғни айт, ол Аллах жалғыз сүресін жақсы көремін» деді. Бұған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам «Инна хуббака ияха адхалакал жанна» расында «Сенің оны жақсы көруің сені жәннатқа апарады» деп жауап берді. Хадисті Әл-Бухари және Әт-Тирмизи жеткізген. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам былай дегені де жеткізіледі. «Құл ху Аллаху әхәд өл муауидатайни хина тумси уа хина тусбиху тәләті мәррад тәкфика мен күлли шей» «Кеш батқанда және таң атқанда құл ху Аллаху әхәд» яғни Әл-Ихлас сүресін және Аллахтан пана тілейтін екі сүрені яғни Әл-Фәләқ және Әннәс сүрелерін үш реттен оқы, сонда олар саған әлде бір жаман нәрсенің келіп тиюінен бөгет болады. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам сондай ақ былай деді: «Мән қараа құл ху Аллаху әхәд әшара мәррад, бән Аллаху бәйтен фил дженна» «Кім Әл-Ихлас сүресін 10 рет оқыса, соған Аллах тағала жәннәттен бір үй тұрғызады». Келесі сүре Әл-Фәләқ сүресі. Сүре Меккелік кезеңге түсірілген. Оны мәдиналық деп те айтады. «Бисмиллахир рахманир рахим» «Аса мейірімді, ерекше рахымды Аллахтың атымен». «Құл әуду бироббіл фәләқ» кез келген жамандықты жоя алатын және жаратылыстардан қорқуды кетіре алатын таңның Раббысы Аллахқа сиынамын. «Мин шәрри мә халақ» оның жаратқан нәрселерінің барлығының кесірінен. «Уәмин шәрри ғасиқин иза уақаб» қараңғылық басқан сәттегі түннің кесірінен. Өйткені түнде жаман жыртқыштар,
жәндіктер және жаман адамдар шығады. Уәмин шәррин нәффәсәте фил уқады. Сиқырлау кезде пайдаланатын жіптерінде байлайтын түйіншіктерге дем салушы сиқыршы әйелдердің кесірінен. Уәмин шәрри хасидин иза хасад. Күншілдердің олар күндеген сәттегі кесірінен деп айтты. Шейх Абдурахман ас-Саади Аллах оны кең рахымына бөлесін бұл қасиетті сүренің тәпсірінде былай деген. Араб тіліндегі фәләқа, бөлу, қақ айыру етістігі таң атқанда түннің қараңғылығын бөліп кесетін де, бүршік жарып шыққан дәнді де жарып жіберетін ұлы Аллах екенін атап көрсетеді. Құлдарын адамдардың, жын шайтандардың, хайуандардың және басқа да жаратылыстардың зұлымдығынан тек ол ғана сақтай алады. Аллах тағала бұл сүреде кейбір жаратылыстардың ерекше көп жамандық әкелетінін баса айтты. Түнде адамдар ұйқыға кетеді, ал жер бетінде залым рухтар мен зиянды жаратылыстар кезіп жүреді. Бақсылар мен сиқыршылар адамдарды сиқырлау үшін түйіндерге үрлейді. Ал көре алмаушылар адамдардың өздеріндегі игіліктерінен айырылғанын қалайды, олар тіпті осыған жету үшін күш жұмсайды. Адамдарды пасықтардың зұлымдықтарынан тек Аллах тағала ғана қорғап, олардың айлаларын жоя алады. Сондықтан әрбір адам оның қорғауына пана тілеп жүгінуге міндетті. Күншілдердің қатарына жаман көзді адамдар да жатады. Өйткені көздің өтуі тек мінезі нашар, жаны жауыз адамнан ғана орын алады. Олай болса, бұл сүре мұсылмандарды Аллахтан жалпы жамандықтан да, жамандықтың кейбір көріністерінен пана және құтқару сұраудың үлгісіне үйретеді. Ол сондай-ақ сиқырдың шындығындан да бар екендігін және оның зиянынан Аллах тағаладан сиқыршылардың айлаларынан қорғау сұрау арқылы сақтану керектігін дәлелдейді. Шейхтің сөздерінің соңы. Келесі сүре Әннас сүресі. Сүре Меккелік кезеңге түсірілген. Оны мәдиналық деп те айтады. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса мейірімді, ерекше рахымды Аллахтың атымен. Құл әуду би раббин нас, адамдардың Раббысына, мәликин нас, адамдардың иесіне, илахин нас, адамдардың құдайына, мин шәррил уасвасил ханнас, сыбырлап азғырушының кесірінен, әлләзи уасвису фи судурин нас, сондай адамдардың көкейлеріне салатын, минәл джиннати уаннас, мейлі жыннан, мейлі адамдардан болсын, бүкіл азғырушылардың кесірінен Аллахқа сиынамын деп айтты. Шейх Абдурахман ас-Саади Аллах оны рахымына бөлесін бұл қасиетті сүренің тәпсірінде былай деген. Бұл сүреде мұсылмандарға барлық жамандықтардың бастаушысы шайтанның кесірінен бүкіл адамдардың патшасы, құдайы, Раббысы болған Аллахқа пана сұрап жүгіну бұйырылған. Шайтан адамдарды азғырады. Олардың көздеріне жамандықты әшекейлеп, күнә жасауға деген құмарлықты қоздырады. Сонымен бірге ол адамдарды жақсылық жасаудан тыйып, оны жаман етіп көрсетеді. Шайтан адамдарды үнемі азғырады. Бірақ Аллахтың құлы Раббысын еске алып, осы дұшпанмен күресуде одан көмек сұраған кезде шайтан шегініп, ғайып болады. Сондықтан мумин адамдар басқа адамдар мен бүкіл жаратылыстардың үстінен шексіз билікке ие. Және олар соған ғана құлшылық ету үшін жаратылған Аллахқа көмек сұрап жүгінуі қажет. Адамдар өздерін бүкіл нығметтерден ажыратуды, олардың арасында бөгет болып тұруды, оларды өзінің қызметшілеріне айналдырып, тозақ тұрғындарынан етуді өте ынталы түрде көздейтін дұшпан болған шайтаннан құтылмайынша бақыт таба алмайды. Бірақ адам шайтанның ықпалымен ғана емес, бәлкім адамдардың әсерімен де азғырылуы мүмкін екенін есте ұстағаны жөн. Әлемдердің Раббысы жалғыз Аллахқа барлық нәрседен бұрын және әр нәрсенің соңында бүкіл мақтау болсын. Шейхтің сөздерінің соңы. Бұл екі Әл-Фәләқ және Әннас сүрелері екі қорғау тілейтін сүре, яғни Әл-Муайизатайн деп аталады. Және олар арқылы мұсылман адам Аллахтан бүкіл жамандықтардан, көзден, аурулардан қорғау және шипа тілейді. Уқба ибн Амирден Аллах оған разы болсын. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям: «Уа Уқба ибн Амир, саған Тауратта да, Забурда да, Інжілде де келмеген, ал Құранда оған теңі жоқ аяттарды үйретейін бе? Әр түні айт, ол Аллах жалғыз, яғни Әл-Ихлас сүресін. Айт, таңның Раббысына сиынамын, яғни Әл-Фәләқ сүресін, және айт,
адамдардың Раббысына сиынамын, яғни әннәс сүрелерін оқы деді. Содан соң оқпа, қандай түн түссе де мен бұл сүрелерді міндетті түрде оқитын едім деп айтқан. Оқпа ибн Амирден сондай-ақ Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалям, осы түнде маған ешкім олар сияқты аяттарды көрмеген аяттар түсті. Олар Қул аузу би раббил фалақ, яғни Аль-Фалақ сүресі, және Қул аузу би раббин нас, яғни Ан-Нас сүрелері деп айтқаны жеткізіледі. Хадисті Муслим, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи және басқалар жеткізген. Абу Хабис Аль-Джуханиден бірде Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям оған былай дегені жеткізіледі. Уа Абу Хабис, саған Аллахтан пана сұрайтын адам айта алатын ең жақсы сөздер туралы айтып берейін бе? Сонда ол әрине айтыңыз, уа Аллахтың елшісі деді. Сонда Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям Қул аузу би раббил фалақ, яғни Аль-Фалақ сүресі. Қул аузу би раббин нас, яғни Ан-Нас сүрелері бұл солар арқылы Аллахқа пана сұрап жалбарынатын екі сүре деді. Абу Саид Аль-Худри былай баяндаған: Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям жындар мен адамдардың көзінен әрдайым Аллахтан пана сұрап жалбарынатын. Бірақ екі қорғау тілейтін сүрелер, яғни Әл-Фалақ пен Ан-Нас сүрелері түскенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям сол сүрелерді оқып, басқа дұғаларды қалдырды. Айша анамыз радиаллаху анха былай баяндаған: Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям отбасы мүшелерінің бірі ауырып қалса, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям оларға екі қорғау тілеу сүрелерін оқып, сәл түкіріп дем салатын. Хадисті имам Муслим жеткізген. Ухбадан оның былай дегені жеткізіледі: маған Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалям әр намаздан кейін Әл-Фалақ пен Ан-Нас сүрелерін оқы деді. Али радиаллаху анх былай баяндаған: бірде Аллах елшісін саллаллаху алейхи уассалям ол намаз оқып тұрғанда саршаян шағып алды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям намазын оқып болған соң, Аллах сары шаянды лағнеттесін, ол намаз оқитынды да, басқаны да қалдырмайды деді. Кейін ол су мен тұз алып келуді бұйырды да, сол жерді сөртіп, айт, уа кәпірлер, яғни, Қул я айюхал кафирун, Қул аузу би раббил фалақ, яғни Әл-Фалақ сүресін, және Қул аузу би раббин нас сүрелерін оқыды. Әрі сөзіміздің соңында Аллах тағаладан біздің күнәларымызды, қателіктерімізді кешіріп, бізге мейірім есігін ашуын сұраймыз. Әрі әлемдердің Раббысы Аллахқа мақтау мадақтар, пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және оның сахабаларына Аллахтың игілігімен сәлемі болсын дейміз. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух.